Нөмір екінші жалпы білім беру мектебінің бірінші А сынып оқушысы Мұхарам Аслан. Ахмет Байтұрсынұлы. Оқуға шақыру. Балалар, оқуға бар, жатпа қарап. Жуынып, киініңдер, шапшаңырақ. Шақырды тауық мұны әлде қашан. Қарап тұр, терезеден күн жылтырап. Адам да, ұшқан құс та, жүрген аң да. Жұмыссыз тек тұрған жоқ ешбір жанды. Кішкене қоңыз да жүр, жүгін сүйреп. Барады аралар да ұшып балға. Күн ашық, тоғайлар шат, аң-жың орман, оянып жан ақылық түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ даусын. Сайрағы сарғалдақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ау қарап жүр. Тоғайда орақ даусы шаң-шұң ұрған. Алып ал кітапты қолдарыңа. Құлдарың Құдай сүймес, жалқау болған.